тоқпан жілік сүйегі хумерус деп аталады қолдың еркін қозғалатын сүйектеріне жататын ең ұзын түтікті сүйек болып табылады оның денесін ажыратамыз және проксимальды эпифизі және дистальды эпифизін ажыратып көрсететін боламыз тоқпан жілік денесі корпус хомери жоғарғы бөлігі жұмырланып келген ал төменгі бөлігін айқын үшқырлы екенін көреміз үш қырын ажыратамыз төменгі бөлік жағының медиальды қыры марго латеральды қыры марго латералес және алдыңғы қыры марго антериор дәл осы қырларының аралығында жататын дененің үш бетін ажыратамыз алдыңғы медиальды беті фацис антера медиалис. алдыңғы латеральды беті facies антера латералис. және артқы беті фацис пастерир алдыңғы медиальды беті facies антера медиалис. онда біз мына жерде көрінбеген секілді форамен нутрициум деп аталатын осы тоқпан жілік сүйегін қандандыруша тамыр тесіп өтетін тесікті байқаймыз және одан жоғары біз бұдырларды көруімізге болады ол бұдырлар бізде дельта тәрізді бұлшық еттің келіп бекетін бұдырлары болып табылады дельта идея деп аталады артқы беті фацис пастериор алдыңғы латералды бет алдыңғы медиальды бетіне қарағанда өзгешелеу болып келетіні ода жоғарыдан төмен қарай кәрі жілік нервысы өтетін жүлге сулькус нерви радиалис өтетін болып табылады ал алдыңғы латеральды бетінде біз айқын бір өзгешелікті байқамаймыз тоқпан жіліктің проксимальды эпифизі эпифизис проксималис дистальды ұшына қарағанда көлемділеу келетін болып табылады онда сыртқы пішіні шар тәрізді болып келетін тоқпаны жіліктің басын ажыратып көруімізге болады дәл осы капут хумери яғни тоқпан жіліктің басы арқылы ол жауырын сүйегінің мінеке мына жерге буындық ойысы кавитас гленадалеспен байланысып осы жерде иық буынын түзетін болып табылады тоқпан жілік басы сүйектің басқа бөліктерінен анатомиялық мойыны коллиум анатомикум арқылы бөлінетін болып табылады әрі қарай біз оның проксимальды бөлігінде екі төмпешікті байқаймыз үлкен төмпешік туберкулум майус, және кіші төмпешік туберкулум минус дәл осы екі төмпешіктен төмен қарай екі қырқаны байқауымызға болады криста туберкули минорис кіші төмпешіктің қырқасы және криста туберкули майорис дәл осы екі қырқаның аралығында бізде төмпешік аралық жүлгені байқауымызға болады сулькус интертуберкуляриз деп аталады дәл осы жүлге арқылы иықтың екі басты бұлшық еті сіңірі өтетін болып табылады дәл осыдан төмен қарай біз тоқпаны жіліктің хирургиялық мойнын байқауымызға болады коллиум хирургикум неге бұлай аталады себебі дәл осы жерде бізде тоқпаны жілік көбінесе сынып кетіп жатады сондықтан да біз хирургиялық мойны деп атаймыз тоқпан жіліктің дистальды эпифизі эпифизис дисталис төменгі бөлігін біз айдаршықтарға яғни кондилюс хомери деп атаймыз тоқпан жіліктің айдаршығы тоқпан жіліктің мына жердегі кішілеу келген басынан капитулум хумери және де шығырынан трохлия хумеридан құралатын болып табылады тоқпан жіліктің кішілеу келген басы кәрі жілік басы шұңқыршасы фовия капитули радимен мінекей мынамен байланысып дәл осы жерден шынтақ буынын құрауға қатысатын болып табылады сонымен қатар тоқпан жіліктің дистальды эпифезінің алдыңғы бетінде кіші басының үстінде біз мінекей мына жерде кәрі жіліктік шұңқырша фосса радиалисті байқауымызға болады сонымен қатар трохлия хумер, яғни шығырдың жоғарғы бөлігінде тәждік шұңқырша фосса коронаидияны байқауымызға болады сүйектің дистальдық ұшының артқы бетінде шынтақтық шұңқыр фосса аликрани байқалады сонымен қатар тоқпан жіліктің айдаршығының бүйір қапталында екі айдаршық үстіні көреміз ол айқындау көрінетін біріншісі эпикондилус медиалис медиальды айдаршық үсті өсіндісі және латеральды айдаршық үсті өсіндісі эпикондилус латералис деп аталады медиальды айдаршық үстінің артында шынтақ жіліктің нервысы өтетін сулькус нерви ульнариатты жүлгені байқауымызға болады медиальды айдаршық ол латеральдыға қарағанда ұзындау болып сыртынан өте айқын байқалатынын есте сақтауымыз керек